Алғашқы қоңырау қай күні соғылады? Алматының әкімдігі осы сұрақ төңірегінде көпшілікті шатастырып қойды. Себебі биыл қыркүйек айының бірінші күні жексенбіге түсіп тұр. Соған байланысты қоңырау екісі соғылады деп кейін ақпаратты қайта түзеттім. Сонымен демалыс күніне тұспа-тұс келгеніне қарамастан алғашқы қоңырау әдеттегідей бірінші қыркүйекте соғылмақ. Мұны оқу ағарту министрлігі де растады. Бірақ тек бірінші және 11-ші сыныптар үшін ғана, ал қалған сыныптар білім күніне арналған салтанатты іс-шараға қатыспайды. Олар үшін жаңа оқу жылы 2-ші қыркүйектен басталмақ. Сол күні алдымен бірыңғай сынып сағаты өтіп, әрі қарай сабақтар кестеге сай жалғасады. Айта кетейік, жаңа оқу жылында 345 мың жеткіншек мектеп табалдырығын аттамақ. Ал жексенбіде өтетін алғашқы қоңырауға қатысқан ұстаздарға ақы төленуі тиіс, немесе мұғалімдер басқа күні демалыс алуға құқылы.